Білесіздер ме, 2018 жылы Майк Хьюз әлемде эксперимент жасады. Ол бұл экспериментімен жердің жалпақ екенін дәлелдемек болды. Бұл үшін оған құс ұшатындай қашықтықта ұшу керек болды. 61 жыл Майк өз гаражында зымыран ойластырды. Бұл зымыран жер бетінен 572 метрге дейін көтеріліп аспанда 3 минут қалықтап жерге қарай құлаған. Өкінішке орай мұның бұл эксперименті ештеңе дәлелдемеді. Болашақта Майк аспанда 110 километр қашықтықты бағындырмақ. Ал енді елестетіп көрейік. Шынымен де жер ғаламшары жалпақ болса. Ең бірінші жердің жалпақ екенін ежелгі гректер өз жазбаларында айтатын еді. Бірақ бұл теорияны қазірде 200 мың қолдайтын адамдар бар. Бұдан кейін бұл теорияны ғылымға кіргізетін еді. Ал жерді домалақ деп айтқан адамдарды жазалайтын еді. Жер жалпақ болғанда әлемде жарты жыл 24 сағат күн түсіп ыстық жаз болатын еді. Кейін бұл қараңғы түнге ауысады. Бұл бақытты өмірді тырмысып өмір сүруге апарады. Жер жалпақ болғанда сіздің тұрған жеріңізге қарай гравитация да әртүрлі болатын еді. Жердің дәл ортасынан алыстаған сайын гравитация да әлсірей бастайды. Жердің шетінде гравитация бар жоғы 30% болатын еді. Әртүрлі гравитациядан сіздің салмағыңыз да әртүрлі болатын еді. Жердің шетіндегі тұрғындар жердің ортасындағы тұрғындарға қарағанда 3 есе жеңіл болатын еді. Сол себепті көптеген қыздар дәл осы жердің шетінде тұрар еді. Кейбір адамдар жердің шетінен құлап кететін еді. Жердің жалпақ болғанынан сізге ғимараттар қазіргіге қарағанда көбірек көрінер еді. Сонымен қатар глобустар да ерекше болатын еді. Және бұл глобус деп аталмайтын еді. Себебі глобус бұл шар деген мағынаны білдіреді. Яғни жердің жалпақ болғаны жақсы болғаны ма? Мұны айту мүмкін емес. Бірақ адамзат уақыт өте келе бұған да үйреніп кететін еді. Егер жер силиндр тәрізді болса да сіздің Альянс каналыңыз бар болатын еді. Ойлау қабілеті жоғарыларға арналған Альянс.